Сәлематсыздар ма? Каналыма хош келдіңіз. Мен бүгін өріктен варенье жасап көрсететін боламын. Алдын ала маған тіркеліп, менің каналымның дамуына үлестеріңізді қосып кетіңіздер. Өте тамаша өріктен варенье шықты, қыздар. Менімен жасап көріңіздер. Міне, дәл осы өрігімізді алып, 8 килосын өлшеп алдым, қыздар, осыдан жуып варенье жасаймыз қазір. Міне, өрігімізді 4-5 рет жақсылап жуып аламыз, дәнегін алып вареньеге қосатын боламыз. 8 килограмм өрігімізге 5 килограмм қант салдым, қыздар. Екіге бөліп қайнататын болам, қыздар, езілмесі үшін. Дәл осылай қантты сеуіп болып, 3 сағатқа қойып қойдым. Міне, дәл осылай қайнатып, 3 рет өшіріп, қайттан қосып қайнатып алдым. 3 рет қайта-қайта қайнаттым, қыздар. Міне, төртіншісінде дәнектерін салып, тамаша варенье шықты. Міне, жайлап бір қайнатып, жабатын боламын. Банкаларымызды стерилизовать етуге қойып қойдым. Астында қақпақтары. Міне, вареньеміз даяр, қайнап та болды уже. Дәл осылай банкілерге құйып, жабатын боламыз. Міне, банкімізді осылай жабамыз. Менің закрывалкам бұрынғы болғандықтан өте қиындау, қазіргілер оңай, қыздар. Өте тамаша болып шықты, қыздар, вареньеміз. Міне, аузын жаптық. Қысқа дайын вареньелеріміз. 8 килограмм өріктен 8 1 литрлік банкадан 8-і, сосын 600 граммдық банкадан біреуі шықты, қыздар. Өте тамаша варенье шықты. Қыздар, менің каналыма тіркеліп, менің каналымның дамуына үлестеріңді қосып кетіңдер. Міне, соңғы варенье. Ас болсын, қыздар.